сәлеметсіздер ме, үшінші сынып оқушылары. Бүгін біз сіздермен бірге математика пәнінің 163-ші сабағын талдаймыз. Бүгін бізде бекіту сабағы, Қазақстан халқының бірлігі мерекесі сабағын бекітеміз. Енді бірінші есебіміз салыстыру екен. Бір минутта бізде балалар 60 секунд бар. 60 секунд бізде 30 секундтан үлкен болады. 2 сағат және 120 минут. 2 сағатта бізде 62 көйтеміз, 120 минут бар. 2 бізде тең. 1 ғасыр және 90 жыл. 1 ғасырда, 1 ғасыр бізде 100 жылға тең болады. Яғни 1 ғасыр жылдан үлкен. 200 жыл және 1 ғасыр 90 жыл дейді. 190 жыл болады бұл жерде. Яғни 200 жыл бізде 2 ғасыр толық. 2 ғасыр үлкенірек. 3 минут 25 секунд және де 200 секунд. 3 минутта бізде 180-180-ге 25-ті қоссақ 205 секунд болады. 2 тәулік 20 сағат, яғни 2 тәулік 48 сағат, 48-ге 20-ні қосамыз. Демек бұл 68 сағат болады. 68 сағаттан 70 сағат үлкен. Келесі есепке баратын болса, қажетті сандарды қой дейді. Жарты ғасыр бұл бізде 50 жыл. Ширек ғасыр дегеніміз ол жарты ғасырдың жартысы, яғни 25 жыл. 1 минуттың 3-тен 1 бөлігі, яғни 60 секундты балалар біз бөлеміз 3-ке 20 секунд болады. 1 минуттың 6-тан 1 бөлігі дегеніміз 60-ты біз 6-ға бөлеміз, сонда 10 секунд болады. Күннен жерге жарық 8 минут және 1 минуттың 3-тен 1 бөлігіне жетеді дейді. Яғни 1 минуттың 3-тен 1 бөлігі дегеніміз айттық 20 секунд деп. Демек 8 минут 20 секундта жетеді екен. Бұл неше секунд дейді? 8 минут 20 секунд бізде 500 секунд болады. Қазақстан халқының бірлігі мерекесіне 36 ұлттық мәдени орталық қатысты. Олардың әрқайсысы 2 әннен және 3 биден дайындап әкелді. Барлығы неше номер көрсетілді. Яғни 2-3-ке қосамыз, сонда бұл жерде 5 номер әр орталықта. Енді 36 орталық, 36-ны 5-ке көйтеміз, сонда 180 номер. Барлығы 180 номер болыпты. Мерекеге арналған кітап көрмесіне барлығы 150 кітап қойылды. Олардың 25-і салт-дәстүр. Одан 3 есе артық кітап әдебиет және өнер тақырыбына арналған. Қалғаны әртүрлі сөздіктер, көрмеге неше сөз қойылды. Яғни біз 150-ден барлық кітаптардан алып тастаймыз. 20 жақша ішіндегі 25 қосылған 25 көбейтілген 3. Яғни 25-ті 3-ке көбейтсек, бізде 75 кітап әдебиет және өнер тақырыбында. Енді 75-ке 25-ті қоссақ 100 болады. 150-ден 100 алып тастаймыз, 50. 50 кітап сөздік. Ол жас үй тапсырмасын 1 сағат 30 минутта орындады. Ол өлең жаттауға 15 минут, есеп шығаруға одан 2 есе артық уақыт жұмсады. Қалған уақытында эссе жазды. Ол жас эссені неше минут жазды? Бұл үшін 1 сағат 30 минут дегеніміз бізде 90 минут. 90-нан алып тастаймыз. 15 пен 15 көбейтілген 2-нің қосындысын, яғни ол 30 минут есеп шығарыпты. 15 минут өлең жаттапты. Демек 45 минут барлығы. Енді 90-нан 45 алып тастаймыз, 45 минут қалады. Эссені ол 45 минут жазыпты. Логопед дәрігер балаларды сағат 9-дан 12-ге дейін қабылдайды. Яғни 9:00-ден 12:00-ге дейін 3 сағат. Егер ол бір балаға 30 минут уақытын жұмсайтын болса, онда ол осы уақыт аралығында неше баланы қабылдайды? Енді біз 180 минутты, яғни 3 сағатта 180 минут бар. 180 минутты 30-ға бөлеміз, сонда 6 шығады. Демек, логопед дәрігер 9-дан 12-ге дейін 6 баланы қабылдайды. Әрбір сағат 3 сағат 20 минут 35 секундтан кейін қандай уақытты көрсетеді? Мына жерде күндізбен, яғни күн мен ай тұр, демек күндізгі және кешкі немесе түнгі уақыттарды айтуымыз керек. Күндіз деп қарайтын болсақ, бірінші сағатта бізде 14 сағат 15 минут 45 секунд көрсетіліп тұр.
Ол 3 сағат 20 минут 35 секундтан кейін бізде 17 сағат 36 минут 20 секунд болады. Ал түнгі 2 деп алатын болсақ, ол 3 сағат 20 минут 35 секундтан кейін 5 сағат 36 минут 20 секунд болады. Енді күндізгі сағат 10 сағат 50 минут 17 секунд деп алайық екіншіні. Ол 14 сағат 10 минут 52 секунд болады. Ал түнгі сағат 10 дейтін болсақ, яғни 22 сағат 50 минут 17 секунд. Ол 3 сағат 20 минут 35 секундтан кейін түнгі 2 сағат 10 минут 52 секунд болады. Енді мен өзгертіп те жаздым. Түскі, яғни кешкі сағат 16:25-10 болатын болса, ол 3 сағат 20 минут 35 секундтан кейін 19:45-45 болады. Ал таңғы сағат 4:25 минут 10 секунд болатын болса, ол 7 сағат 45 минут 45 секунд болып өзгереді. Ана жерде 7 сағат 5 сағат 30 минут 00, яғни 5:30 таңғы 8:50-35 болып өзгереді. Ал кешкі сағат 17:30 болса, ол 3 сағат 20 минут 35 секундтан кейін 20:50 және 35 секунд болып өзгереді. Бос орындалды толтырады. 80 секундты 2 минут 2-ге көбейткенде қанша минут секунд болады? 80-ді 2-ге көбейтсек, жалпы 160, 160 секунд. 160 секунд енді минутқа өзгертеміз. Сонда 2 минут 40 секунд болады. 6 минут 40 секундты бөлеміз 5-ге, 80 секунд болады. 3 минут 46 секундқа 2 минут 74 секунд тоғышқанда 420 секунд болады екен. 4 ғасыр 80 жыл, қосамыз 2 ғасыр 65 жылды, 745 жыл, яғни 480-ге 265 тоғысыздар. 450 жылды бөлеміз 5-ге, сонда 1 ғасыр 90 жыл. 3 ғасыр 20 жылды көбейтеміз 3-ке, сонда 9 ғасыр 60 жыл болады. Сыныпта 32 оқушы бар, 8 оқушы ән айтады және билейді. 6 оқушы тек өлең айтады. 10 оқушы тек билейді, неше оқушы өлеңде айтпайды және би де билемейді. Мен бұл өрде барлық 32 оқушыдан алып тастадым. Яғни 10-ға 6-ны қосамыз, бимен әнді жеке-жеке айтатындар. Оған қосамыз 2-ін де істей алатындарды. Яғни 32-ден 24-ті алып тастаймыз, сонда 8. 8 оқушы өлеңде айтпайды, би де билемейді. Сызба бойынша өрнек құрастырып, ондағы амалдардың орындалу ретін белгіледі. Мына жерде бәрі өз көрсетті. 132 көбейтілген 2-ні қосамыз 40-қа. Бұны жақшаның ішіне аламыз. Оған қосамыз жақшаның ішіндегі 140 қосылған 950 бөлінген 5-ті. Және де қосамыз 2, көбейтілген жақша ішіндегі 78 бөлінген 3. Сонда балалар, астына амалдарды көрсеттім. Барлығы 686-ға тең болады екен. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Балалар, сіздер біздің арнадан тыржыбы және бұжыбы жауаптарын таба аласыздар. Каналға подписаться батырмасын басып, тіркеліп кетіңіздер.